еврей өзінің барлық мүмкіндіктерін пайдалана отырып осы жерде өзінің мемлекетін құрды және бірте-бірте палестиналықтарды ығыстырып жатыр. Хамас сәтті операция ұйымдастырғанымен, бірақ оның жазасы, Израильдің жазасы өте ауыр болады. Бірақ біз бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Израильді қазір басқарып отырғандар демократтар емес. Олар оңшыл, әсіре оңшыл ястрептер, қағилар. Әлем осы Палестина-Израиль мәселесінде екіге бөліне ме деп ойлаймын. Және арабтардың өзі мен қолдап тұрған жоқпын, өйткені арабтар мемлекеттер күйрегеннен кейін, мемлекеттер Израильден жеңілгеннен кейін ол жерлерде көбінесе террористік, экстремистік, Хамас, Фатх сияқты исламист, радикал топтардың қайраңдауы дәуірі басталады. Дінсіздер, ұлтшылдар деген бір полюс жаратады, қолданып оған қарсы арабтың жаңағы сәләфи немесе жаңағы діншілдер деген нәрсені жаратады, екеуі бір-бірімен қырылыстырады. Бұл жасанды технологиялар, политтехнология және ақпараттық технология деп ойлаймын мен. Армысыздар көрермен, оқырман. Бүгін біз алаңымызға белгілі шығыстанушы, сарапшы, саясаттанушы Жанат Момынқұлов мырзаны шақырып отырмыз. Таңдап алған тақырыбымыз дәл қазіргі таяу шығыстағы соғыс. Бұны толыққанды соғыс деп айтуға болатын шығар, өйткені бүкіл әлемнің назары қазір Украина мен Ресейдің соғысынан таяу шығысқа, яғни Израиль мен Хамас қозғалысының арасындағы соғысқа ұласты. Енді біз байқасақ, мынау халықаралық бұқаралық ақпарат құралдары, шетелдік сондай ақпарат көздері тіпті сол соғыс ошағына дейін барып соғысты өз көзімен көріп ақпарат таратып жатыр. Бірақ біздің ақпараттық алаңда, Қазақстанның ақпараттық алаңында сол көп талқыланбай жатқан сыңайлы. Біз сарапшылар, саясаттанушылар не ойлайтынын және бұл тұрғыда Қазақстанның позициясы қандай болу керектігін нақты ресми органдар айтқаны болмаса, жалпы сарапшы саясаттанушылармен бұндай тақырыпта төңіректе көп мәселе талқыланбаған секілді. Сол себепті Жанат Момынқұлов мырзаны шақырып отырмыз. Жанат аға, осы шақыруымызды қабыл алғаныңызға көптен көп рахмет, уақыт беріп отырғаныңызға. Енді бірінші және ең басты сұрақ, бұл жерде қазір мен көп жерде көп адаммен сөйлесіп, әлеуметтік желіде көп оқысам, бұл жерде сұрақ көп адамда былай туындайды секілді. Тарихи әділдік кім жақта, қай жақта? Біреу айтады, ол Палестинаның аталғансыз дейді. Екінші адам айтады, бұл Израиль еврейлер ол жерде 1000 жыл бұрын тұрған дейді. Тарихи әділдік кім жақта? Бұл жерде әлде бұл тым орысша айтқанда банальный сұрақ па, әлде әркімнің өзінің субъективті пікіріне сай қалыптасатын жауап шыға ма? Біз осыған бір сұраққа жауап іздеп көрейікші. Негізі кімдікі дұрыс, былайша айтқанда кімдікі бұрыс? Жақсы, Аян, саламатсыздар ма? Бұл сұрақ маңызды. Барлық білетіні бар, білмейтіні бар. Көрерменнің барлығы осы сұрақты сұрап жатыр деп ойлаймын. Негізі аймақтың өзі күрделі. Саясаты, тарихы, бүкіл діндер орналасқан аймақ. Сондықтан да арабтар мен израильдықтар, мұсылмандар мен юда дінін ұстанатын осы аймақта менің ойымша бүкіл әлемдік саясат пен әлемдік тарихтың орталығы деп айтуға болады. Өйткені тек қана діндер ғана емес, сонымен қатар географиялық орналасу жағынан да өте қиын аймақ енді, шын айтқан кезде. Әділдік кімде деген сұрақ, ол көбінесе халықаралық қатынастардағы идеалистік көзқарас тұрғысынан қойылған сұрақ. Яғни үлкен саясатта кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыстан гөрі өзінің саясаттың талдау өзінің құралдары бар. Соған сәйкес енді реализм, көбінесе реалистік тұрғыдан қарастырып жатқандар бар. Яғни реалполитик, шын саясатта басқаша, ал біз енді құндылықтарды негізге ала отырып кімдікі дұрыс деген көзқарас тұрғысынан қараған кезде біраз шындықтан алыстап кетуіміз де мүмкін. Бірақ менің ойымша негізгі дұрыс көзқарас осы екеуін де біріктіре білу деп ойлаймын. Енді сұрағыңызға келетін болсақ, әрине бұл аймақта еврейлер мен арабтар бұрыннан бірге тұрып келе жатыр. Исламға дейін еврейлер осы өңірде өзінің мемлекетін құрған. Одан кейін ислам келгелі бері, пайғамбар заманынан бері еврейлер соны Меккеде, Аравияда арабтармен қоян-қолтық араласып келді. Екеуі де бір атаның балалары. Исраиль мен Исмаилдің ұрпақтары. Барлығы Ибрахимнен тарайды. Авраам пайғамбардан тарайды.
сондықтан да бұлардың тілдері де жақын, бұлардың діндері де жақын. Еврейге ең жақын дін ол ислам. Бірақ заманның өтуімен бұлар бір бірінен алшақтады. Бірақ кейінде араб халифаты кезінде және Османлы империясы кезінде де бұл екі ұлт қоян қолтық көрші болып сол аймақта, қазір Палестина аймағында тұрып жатты. Әрине еврейлердің тарихы олардың көшіп қонуымен байланысты, олар әртүрлі империялардың құрамында қуғын сүргін көрді. Бірақ шын айтуымыз керек, Осман империясы кезінде және араб халифаты кезінде бұлар белгілі бір орны болды, саудада, қаржы саласында, және де бұлардың өздерінің тән жағымды және жағымсыз да мінездері бар. Мысалы, жаңағы процентті қолданды. Сол сияқты өздерінің ерекшеліктері бар, ұлттық ерекшеліктері бар. Міне осы кезеңнен бастап мына Палестина аймағында бұлар белгілі аз ғана тұрды. Көбісі сол Европада, Украинада, Польшада, Европада көшіп қонып жүрді еврейлер. Анау араб халифаты кезінде олар Испанияда болды. Испаниядан қашып оларға Осман империясы жер берді. Және де мына Осман империясы ыдырағанша осы Палестина, осы таяу шығыста бұлар тұрып келді негізі. Аз да болса тұрып келді. Бірақ негізгі шоғыры бұлардың Европаға көшіп кеткен. Ал Европада Гитлер бұларды қыспаққа алып, бұларды геноцид, этноцид жасап, холокостпен бұларды қырды. Содан кейін екінші дүниежүзілік соғыстан кейін осы еврейлерге міндетті түрде бір мемлекет құру керек болды. Оғанға дейін 1916 жылдарда Ресей патшалығы, Британ империясы және француз империясы үшеуі бірігіп осы еврей мемлекетін құру туралы жоспар жасайды. Христиан сионисттері, Израиль еврей сионисттері барлығы сол кезден бастап осы еврейлерге бір мемлекет құру жоспарын әзірлейді. Міне сол кезден бастап бұлар дайындала бастайды. Әлемдегі ең мықты лоббилардың бірі, қаржыларын дайындайды. Бірақ екінші дүниежүзілік соғыстан кейін бұлардың осы мемлекет құрудан басқа амалы қалмады, және бұлар сол қаржыларын да сала отырып, бүкіл байланыстарын, Америкадағы, Европадағы, Британиядағы байланыстарын бәрін қолдана отырып, осындай шешімге алып келеді. Біріккен ұлттар ұйымының биігінен соны қолдана отырып, араб және еврей мемлекетін осы Палестина аймағында құрғызады. Ол 1947 жылы. Ол кездегі ситуация басқашалау болған. Арабтарға, палестиналықтарға бөлінген жердің 98% арабтар тұрған, алып жатқан. Ал енді еврейге бөлінген жердің 55% ғана еврейлер тұрған, қалған 45% халқының саны да сол арабтар болған, палестиналықтар болған. Яғни қарап тұрсаңыз, осы екі мемлекетке берілген жердің арабтарға берілгені ол арабтар, ал енді еврейлерге берілген жердің жартысы мына жуығы ол да арабтар тұрған. Яғни еврейлер аз болған. Мысалы 1922 жылы еврейлер 84 мың болыпты. Ал енді сол 42-ші дүниежүзілік соғыстан кейін келетін болсақ, ол кезде шамамен 10 есе өскен, миллионға жуықтаған. Сөйтіп бірте-бірте жан-жақтан иммигранттарды көшіріп, осы жерге еврейлердің саны көбейтеді. Енді 1947 жылдарда Біріккен ұлттар ұйымының осы екі мемлекетке жер бөліп берумен бірінші әрине Палестина мемлекеті өзін жариялайды мемлекет ретінде. Одан кейін еврей мемлекеті жарты жылдан кейін өзін жариялайды 48 жылы тәуелсіз мемлекет ретінде. Бірақ арабтардың пысықтығы, арабтардың сол кездегі дұрыс стратегиялық ойлай алмағандықтан соны қабылдамайды. Біріккен ұлттар ұйымының бөліп берген жаңағы жерлерін қабылдамайды. Міне содан басталып соғыстар басталады. 1948 жылы айтасыз ғой бір сөзбен былайша айтқанда. 56 жылы, 67 жылы, 73 жылы қазірге дейін созылып жатыр. Енді бұл жерде кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс деп айту енді ол көрерменнің еншісінде. Бірақ енді әділетсіздіктің болғаны рас, зұлымдықтың болғаны рас. Бірақ оны біз халықаралық қатынастарда саясат тұрғысынан қарастырғанымыз жөн. Яғни еврей өзінің барлық мүмкіндіктерін пайдалана отырып, осы жерде өзінің мемлекетін құрды және бірте-бірте палестиналықтарды ығыстырып жатыр. Яғни әділетсіздік енді бар деп айтуға болады. Бар әділетсіздік мұсылмандарға қарсы, палестиналықтарға қарсы осындай
әдетсіздің болғаны рас. Жақсы, енді мынау былай ғой, енді біз енді жаңа сіз айтып отырсыз, 48-ші жылы еврейлер мемлекетін құрды, Израиль сол 70 жылдың ішінде қазір міне мысалы Палестинаны былайша айтқанда толық жаулап алатын жағдайға жетіп қалды ғой. Бірақ 21-ші ғасырға дейін адамзат жетсе де, бір 21-ші жастағы бозбаланың мінезіндей кім күшті, соныкі дұрыс деген бір не бар ма, сонда бір сондай бір месседж бар ма сонда? Алғашқы мен соғысты көрген кезде, алғаш палестиналықтардың, хамастардың израильге кірген кездегі зұлымдықтарын көрген кезде мен израильге мысалы бой ұрдым да, бірақ кейінгі ана қаланы бомбалап тастаған кездегі сәбилердің өліміне неткенде менің ойым қайтадан өзгеріп жатыр да. Сонда бұл жерде қалай, сонда әлі күнге дейін сонда күш бар жерде соныкі дұрыс деген пікір тұр ма сонда? Халықаралық саясатта да сондай ма сонда? Енді ол әрине халықаралық саясатта бірнеше теориялар бар. Жаңа біз айтқан идеалистік теория, ол жаңағы кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс, құндылыққа негізделген. Ал енді реализм тұрғысынан қарайтын болсақ, кімде күш бар, кімде қатты күш бар, кімде жұмсақ күш бар, соны кімде қулық бар, қаржы бар, ресурс бар, солардікі дұрыс дегендей жағдай қалыптасады ақпараттық қазіргі технологиялардың да әсерімен. Енді өзіңіз кеше көрдіңіз, бұл оқиғада негізі еврейлер өзінің күшін көрсетіп тұр, расында да технологиясын көрсетіп тұр, өзінің күшін тізесін батырып тұр Палестинаға. Осы мына айтқан 50 жыл бұрынғы 73-ші жылы болған 4-ші соғыстан кейін оқтын Палестинаға қарсы шығып әртүрлі ұйымдар құрылды, экстремистік ұйымдар, жаңағы біз айтқан Хамас бар, батыс жағалауда Фатх бар. Бұлардың сол мемлекеттер жеңілді ғой. 4 араб-израиль соғысында бүкіл араб мемлекеттері жабылып жүріп, Израильден 4 рет аяқ жейді. 4 рет жеңіледі. Және бұлар күш арқылы, қару арқылы Израильді жеңе алмайтынын түсінеді. Оның үстіне 1967 жылдан бастап Америка ашық түрде Израильді қолдайды. Одан кейін Ливандағы оқиғалар білесіз. Кешірім өтінемін, кішкене байланыс нашарлап қалды. Америка аймаққа кіреді. Америка мына таяу шығыс араб аймағында Англияны алмастырады. Яғни мәселенің барлығы Англияның 1947 жылы өзінің мандатынан өзіне берілген бөліп алады ғой. Франция барлық Осман жерін бөліп алады. Сол кезде өзінің мандаты қабылдап алады. Иракта, Иорданияда, Сауд Арабиясында Англияның өзінің ықпалы болады. Одан бас тарта бастайды. Өйткені Англия көп күшін, көп қаржысын екінші дүниежүзілік соғысқа салып жібереді, Гитлерге қарсы. Сөйтеді, ол өз бас тартады. Оның орнына Америка келеді, ақш құрама штаттары. Америка Израиль өзінің күшін дәлелдегеннен кейін оған ашық қолдай бастайды. Одан кейін Израиль тіпті құтырып кетеді деп айтуға болады. Өйткені ол біріншіден экономикада, ауыл шаруашылығында, технологияда, қару-жарақта, экономикада, барлық салада, ғылым білімде барлығында алдын қатарлардан табылады. Барлау саласында, барлық салада Израиль мемлекеті өте қатты жаңғақ, өте мықты мемлекеттердің біріне айналады. Таяу шығыста, дүние жүзінде болсын, инновация бойынша. Бірақ сонысына орай дандайсып арабтарға тізесін батыра бастайды. Және арабтардың өзімен қолдап тұрған жоқ. Өйткені арабтар мемлекеттер күйрегеннен кейін, мемлекеттер Израильден жеңілгеннен кейін ол жерлерде көбінесе террористік, экстремистік, Хамас, Фатх сияқты исламист, радикал топтардың тайраңдауы дәуірі басталады. Олар халықтың атынан шығып билікке келіп алып, біз тек қана осы Израильді қарумен ғана жеңе аламыз дегенге келтіреді. Енді Америка күшті қолдайды. Израиль күшті мемлекет болғандықтан оған симпатиясы бар. Және де Американың таяу шығыстағы стратегиялық мүдделерді соны қажет етеді. Американың таяу шығыста көптеген одақтастары бар. Бірінші ол Иран болған кезінде, одан кейін 79 жылға дейін. Одан кейін ол жерде ислам революциясы болғаннан кейін екі мемлекет жауға айналады. Америка Түркияны қолдады КСРО-ға қарсы, ол да одақтасы. Одан кейін Сауд Арабиясы, әмірліктер, Американың аймақтағы одақтастары көп. Египет бар, осы Израиль бар. Иә, естіліп тұр. Авраам келіссөздері, Ибрахим келіссөздеріне мәжбүрлейді, итермелейді Израильді. Сөйтіп бара-бара Сауд Арабиямен
Израильдің арасында стратегиялық бейбіт келісім туралы үлкен жоба басталып, кездесулер өтіп, соған әлем дайындалып жатқан еді. Міне мына кешегі оқиға, демек, бұның артында кім тұр дейтін сұраққа жауап іздер болсақ, көп сарапшылар Иранды көрсетеді. Өйткені Сауд Арабиясы мен Израильдің арасындағы келіссөздің болуы бұл Иранның идеологиялық және стратегиялық мүдделеріне қайшы. Хамасты суни ұйым болғанымен, оны мына Хизболладан моральдық қолдауы бар, және де Иранның қару-жарақ бойынша, тіпті мынандай бір статистика бар, Хамастың қару-жарағының 70%-ын осы Ираннан алады екен деген ақпарат бар. Иран Хамасқа 100 миллион доллар және де гуманитарлық көмектер беріп тұрады. Катар көмек беріп тұрады 300 миллионнан астам. Түркия моральдық саяси қолдау көрсетеді Хамасқа. Енді Хамастың шын айтқан кезде қолдаушылар көп. Мысалы, олар былтыр Ресейге барды, Лавровпен кездесті. Сонымен қатар жақында Қытай осы Хамастың әрекетін айыптамады. Бұның барлығы Хамастың артында үлкен күштердің тұрғанын көрсетеді. Енді шын айтқан кезде бұл Хамастың осындай әрекетке баруы, өте сәтті операция жасауы, бұл Израиль әскерінің барлау жүйесінің расында да оны ұйықтап қалуы ма, жіберіп алуы ма, әлсіздігі ме, жоқ әлде әдейі жасалған әрекет па деген сияқты сұрақтар да қазір бар. Сондай сұрақтар бірақ менің ойымша жаңағы версия, яғни артында Иран сияқты үлкен күштер тұрған сияқты. Өйткені енді қастандық теориясы дейді ғой, енді біз енді оны олай деп айта алмаймыз. Өйткені Американың расында да бұл мемлекеттердің барлығын бір-біріне итермелеп, Таяу шығыста Израильді Таяу шығыстың ортасына отырғызып, оны аймаққа, араб әлеміне интеграциялау саясаты тұрған. Трамп кезінде басталды, бірақ Трамп өте израильші саясат ұстанады. Ал Байден осы мәселелерді қайта қозғап, Израиль мен арабтарды достастырып, татуластырып, Иранға қарсы күшті бір блок құрмақшы болады аймақта. Иран, мына әсіресе Американың Иракқа басып кіруінен кейін, Иракта үлкен вакуум, бостық пайда болады. Саддам Хусейнді құлатқаннан кейін, содан кейін Иран тіпті күшейіп кетеді аймақта. Жаңағы біз Ливандағы Хизболла бар, Сириядағы Асад бар, шиилер, Йемені бар. Басқа да аймақтардың барлығында Иран өзінің стратегиялық басымдығын дәлелдейді. Енді осындай жағдайда Израиль осы Иранға пара-пар күш ретінде шығады. Оның үстіне ядролық қаруы бар мемлекет, Иран да ядролық қаруға ұмтылған мемлекет. Екеуі де осы Таяу шығыс аймағының араб емес, бірақ осы негізгі бірінші күштері, екінші күштері осы екеуі. Түркияны санамағанда Египет бар бұл жерде. Египет те үлкен күш. Сауд Арабиясы да осал күш емес. Қазір енді Сауд Арабиясы, егер Иран ядролық қаруға ие болса, онда Сауд Арабияда неге ие бола алмайды деген сұрақтарды көтеріп жатыр. Және де егер өткен жолы Мұхаммед бин Салманның интервьюін көрдім, Fox Newsқа берген. Сол кезде ол айтады, біздің де қай жеріміз кем деген сияқты. Біз де жұмыс істеп жатырмыз қазір. Ресеймен де жаңағыдай С-300-400 бойынша да келіссөздер бар. Енді аймақта шын айтқан кезде қазір Қытайдың да рөлінің күшеюімен, одан бұрын Ресейдің Сириядағы күшеюімен бірге аймақ бірнеше бағытқа қарай жалтақтап тұр. Әрине, Американың Таяу шығыстағы рөлі қатты әсер етті деп айта алмаймыз. Оны жаңағыдай Израильді қолдауынан, Иранға қарсы әрекеттерінен білуге болады. Бірақ сонымен қатар Иранда соңғы жылдар қайраңдап кетті. Дандайсып, тіпті оның алдында Сауд Арабиясына, мұнай объектілеріне шабуылдаған кездері болды. Енді жалпы қысқаша айтқан кезде мына аймаққа келетін болсақ, бұл соғыс арабтарға, палестиналықтарға ешқандай бір жақсылық әкелмейді. Енді өзіңіз көрдіңіз, кеше Хамас сәтті операция ұйымдастырғанымен, бірақ оның жазасы, Израильдің жазасы өте ауыр болады. Өйткені біріншіден намысына тиді, екіншіден ақпараттық психологиялық жағынан Израильдің әскерінің абыройын айрандай төкті, әлем оны көрді. Және де біраз мемлекеттер, ірі мемлекеттер соған қуанып отыр. Ресей мен Украинадағы соғыстан әлемнің назарын аударып басқа жаққа бұру, және әлемнің басқа аймақтарында, Қиыр шығыста және де оңтүстік шығыс Азияда да тағы да осындай шиеленіс ошақтары туындайды деген күтілімдер де бар сарапшылар арасында. Ол жақтан да бір нәрсе бұрқырата қалуы мүмкін жақын арада деген сияқты.
Енді Хамастың кешегі әрекеті 7 қазан күні болып отыр, ол Путиннің туған күні. Және де жаңа айтып өттім, америкалықтардың бір топ сенаторлары кеше Си Цзиньпинмен кездесті. Бұл жерде Израильге симпатиямен қарамадыңыз, Хамасты айыптамадыңыз деген сөздер айтылды. Енді Қытай бұл жерде көлеңкенің артында отыр, және оған да бұл белгілі бұрынғы мағынада саясатым дейсіз ғой, бұрын артын бағу. тиімді болуы мүмкін. Иә, менің күмәнім мынау: бұл Хамастың бұл операциясынан кейін, және де Израильдің осындай әрекетінен кейін, қарымта шабуылынан кейін, әлем осы Палестина-Израиль мәселесінде екіге бөліне ме деп ойлаймын. Осы жерде Палестинаны бір сұрақ жақтайтын. туындайды, кешірім өтінемін. Сіз жаңа айтып отырсыз ғой, жалпы мынау Израиль мен Палестина бөлінген кезде құндылықтарына байланысты бөлініп жатыр ғой. Америка, Еуропа, Израильді қолдап жатыр. Иран көбінесе автократиялық мемлекеттер деп айтайық, олар сол Хамасты қолдайды. Яғни бір Құдай сақтасын, бірақ үшінші дүниежүзілік соғыстың нүктесі осы жерден басталып кететіндей мемлекеттер топтасып жатқан сияқты ма, қалай? Енді ондай ой бар, ондай әсер бар. Мысалы жаңа айтқандай, кімді Хамасты, Палестинаны қазір кім жақтай қалды? Ресей, Иә, Қытай, Иран, иә. Пәкістан делік, қалған араб мемлекеттер мысалы сөзде қолдап отыр. Сол сияқты Израиль қолдап отырған Канада, ақш, Европа, Германия, Әзербайжан тіпті қолдап отыр. Енді бұдан бөлек үшінші блок бар. Бұлар Египет, Түркия және Сауд Арабиясы сияқты әрі осы аймақтың мұсылман мемлекеттері, әрі екі Көпір жақпен де болғысы келетін қарым-қатынас мемлекет деп айтуға бола ма оларды? делдал болғысы келеді. Иә. Не дипломатиялық мәмілегер, екі жақты татуластырушы. Олар Түркия, Мысыр және енді Сауд Арабиясы болу қиын, бірақ ол да екі жақпен байланыс құрып отыр. Яғни қысқаша айтқан кезде бұл оқиғалар араб әлемі үшін не алып келеді деген кезде, менің ойымша, Хамас ұйымы бұдан кейін араб аудиториясына, палестиналықтарға адекватты, конструктивті, жасампаз бір идея, саясат ұсына алмайды деп ойлаймын. Мынау осы жаңа сіз сөзіңізде айтып қалдыңыз ғой, мұның артында Иран тұруы мүмкін, сондай ақпараттар шығып жатыр деп. Жалпы үлкен алпауыт мемлекеттердің мүддесі тұрғысынан алып қарасақ, Америка не көздеп отыр, Иран не көздеп отыр, Ресей не көздеп отыр, Қытайдың бұл жерде үнсіздік танытуының қандай сыры бар? Қалай ойлайсыз жалпы мына жерде геосаяси текетірестің алаңына айналып тұр ғой осы таяу шығыс. Сол Иә, тұрғысынан рас айтасыз. үлкен мемлекеттердің мүддесі қандай? Сол туралы айтып берсеңіз. Иә, рас айтасыз. Өйткені бұл Хамас Израиль қақтығысы, қазіргі шиеленісі, бұл әлемдік саясатта жаңа бөліну сызықтарына апаруы мүмкін. Және геосаяси альянстардың қалыптасуына әсер етуі мүмкін. Мысалы, Израиль қанша дегенмен демократия және де Американың таяу шығыстағы одақтасы. Бірақ сонымен қатар Израиль авторитарлы мемлекет, әсер алушыл мемлекет. Израильдің басында оңшыл Бенамин Нетаньяху отыр. Ол палестиналықтарға тізесін батырды, жерін тарылтып, барған сайын жерін тартып алып отыр. Яғни Палестинадан ештеңе қалмайын деп отыр жақын арада. Содан қысылған Палестина Хамасы осындай әрекеттерге баруы мүмкін. Және де оның астарында басқа да мақсаттар болуы мүмкін. Жаңағы Америка таяу шығыстағы мәселені шешпекші. Израиль мен мұсылман мемлекеттерін, оның үшін бірінші кезекте араб мемлекеттерін достастырмақшы. Жаңа айтқан 7 араб мемлекетіне қоса ең басты мемлекет Сауд Арабия мен Израильдің келіссөзін дайындау. Міне осы таяу шығыстағы мәселені біржолата шешіп, негізгі назарды Қытайға аудару, оңтүстік шығыс Азияға және де шығыс Еуропада Ресеймен мәселені шешу. Бар күш бұру үшін оған таяу шығыстағы қазір мәселені шешіп тастау керек болып тұр. Ал ол Иранға ұнамайды. Иранға ғана емес, сонымен қатар Қытайға да, Ресейге де бұл мәселе ұнамасы анық. Авраам келіссөздерін ілгерілетіп отыр ақш. Яғни ол жерде христиан, мұсылман және иудаизм, Ибрахим діндері, Авраам деп келіссөздің аталымының астарында сол жатыр.
яғни Ибрахим пайғамбардан тараған осы үш дін өкілдерінің мемлекеттерінің үлкен бір өркениет аралық альянсы мәселесі. Бір құдайға сенетін кітап иелері осылардың барлығы бірігетін болса, шығыстан келе жатқан ғаламат, технологиялық, диджитал, үлкен авторитарлы жүйеге қарсы тұру мәселесі Қытайдан басталған. Яғни Қытай моделі, Қытайдың саяси моделі. Ол бірте-бірте Ресейді өзіне жұтуы мүмкін. Одан кейін Орталық Азия, одан кейін басқа да Африка, Оңтүстік Америка. Яғни осы цифрланған жасанды интеллект дейміз, әртүрлі қазір қауіптер келе жатыр. Автократия деп айтайықшы. Адамның ойын өзгертетін, манипуляция жасайтын әртүрлі технология. Енді оғанға дейін осы Америка таяу шығыстағы мұсылмандармен қарым-қатынасты шешіп алмақшы, бірінші кезекте арабтармен. Міне осыған кедергі болу үшін Иран, артында тұрғанда Қытай бар, Ресей бар, барлық мемлекеттер авторитарлы бағыттағы, дінсіздеу бағыттағы осындай мемлекеттер альянс құрып, шығыс альянсын құрып, осы батыста қалыптасып келе жатқан діндер аралық, өркениеттер аралық осындай үлкен күштің алдын алмақшы болуы мүмкін. Яғни қысқаша айтқан кезде авторитарлы, мысалы Хамастың өзі қандай ұйым екені белгілі, экстремист, террорист, бірақ ол террорист деп отқан жоқ. Ресей оны Мәскеуде қабылдап отыр, Лавров қабылдап отыр, тіпті одан жоғары кісілер қабылдап отыр. Қытайдың өзі Хамасты айыптап отқан жоқ. Өйткені оған саяси жағынан, авторитарлы жағынан оған тиімді болып отыр. Бірте-бірте Түркияны да өзіне тарту, Пәкістан болса да, Мысырда бұлар кіре береді. Яғни бұларды ірі мемлекеттерді, аймақ державаларды бір-біртіндеп Европаны бөліске салу. Шығыс Европадан бастайды, Венгриядан бастайды, Түркі одағына кіреді деп. Ары қарай бөлшектей береді. Яғни бұл жерде сонда құндылықтар соғысы жүріп жатыр деп тұрсыз ғой, иә, құндылықтар соғысы. Менің ойымша, астарында сол, перспективада сол бар. Өйткені адам құқығын мойындайтын, адамның қасиетті құқығын, дінді мойындайтын, адамның жанын мойындайтын, осындай құқыққа негізделген, құндылықтарға негізделген системалар. Ал енді шығыстан қалыптасып келе жатқан авторитарлы режимдер, бұлар көбінесе лидерге табыну, саяси жүйе, ұлттық мүдде деген сияқты нәрселерге, қауіпсіздік деген сияқты мәселелерге ғана негізделеді да. Ал адам құқығы, адамның өмірінің қасиетті екені, қазір мысалы Ресейдің Украинадағы соғысы, мысалы нені білдіріп тұр бізге? Адамның өмірінің ешқандай құны жоқ екенін көрсетіп тұр. Бірақ біз бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Израильді қазір басқарып отырғандар демократтар емес. Бұлар оңшыл, әсіре оңшыл ястрептер, қырғилар. Бұлар ана Палестинаның көз жасына қарап отырған жоқ. Қырып салайын деп отыр, және қырып жатыр. Бұл енді тек қана басы ғана, өкінішке орай. Алдағы кезеңде енді адам өлімі көбейетін түрі бар, өйткені Израильге өзін тегін алу керек, және де Израильдің ішіндегі демократтарды шектеу керек. Түсінікті. Былайша айтқанда, елдің ішіндегі саяси ұпайында Нетаньяху күшейтпекші, оған қоса Палестина мәселесін бір жақты етпекші ғой. Енді осы жерде сұрақ туындайды. Палестинаның болашағы бар мемлекет болып қала ма? Жоқ, Палестинаның болашағы бұлыңғыр болып кетті осыдан кейін, не? Болашағы бұлыңғыр болғанда, ол 100-ге жуық мемлекетте өзінің елшілігі бар, жартылай енді мемлекет, статусы әлі белгіленбеген. Бірақ Біріккен ұлттар ұйымы мемлекет мойындаған мемлекет қой енді бәрібір. Перспективасы аз да болса бар. Егер Араб-Израиль келіссөзі жанданатын болса, Израиль көнетін болса, Палестинаға кішкентай болса да жер бұйырып, бәлкім 1967 жылғы келіссөздер қайта қозғала бастайды. Ондай перспективалар бар. Американың да айтып отырғаны осы. Яғни, кешіріңіз, сөзіңізді тағы бөлейінші, Израиль Американың ықпалындағы мемлекет қой. Американың өзі Израильді соған итермелеуі мүмкін ғой, иә? Солай ойлайсыз ғой, иә? Итермелеп отыр, иә? Келе жатыр. Бірақ бір трагедияның бір өкініштісі, бұл
кикілжің, кешегі болған кикілжің, бұл израильге де, израильдің ұлтшылдарына да, билігіне де және хамасқа да тиімді. Екі жақ та өзінің позициясын күшейтіп алуы мүмкін осыдан кейін. Бірақ жаңа мен айтқандай перспективада хамас адекватты, конструктив, жасампаз саясат енді ұсына алмайтын болады бұдан кейін. Тек қана осы эскалация, тек қана конфликт арқылы шешуге тырысады. Халықтың Және не эмоциясына болу, басып тек кек алу жолын ұсына алады дейсіз ғой халыққа, иә? кек алу және әлемдегі мұсылмандардың авторитарлы барлық мемлекеттердің симпатиясын алу, қолдауын алу. Мені ұлып жатыр, мені аяңдар деген сияқты. Немесе мен шындық жағындамын, ақиқат жағындамын, жертваның рөлін ойнау, да, құрбандықтың рөлін ойнау. Сол Жақсы. арқылы өзін назар аударту. Иә, жанат аға, енді мынау біздің елге қарай ой салсақ, біздің аймаққа деп айтайық, орталық азияға. Біз кеше үкімет отырысында журналистер осы сұрақты қойған. Енді мынау қаржы министрі Ерлан Жамаубаев пен ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыровқа қойды. Осы соғыстың Қазақстанға экономикалық әсері қандай деп. Мынау қазақта сөз бар ғой, біреуге өлмей біреуге күн жоқ дейді. Оған қуанатын жағдай емес, бірақ осы жағдай, осы эскалация мұнайдың әлемдегі бағасын өсіріп қазақстан экономикасына оң әсер етеді деп жатыр. Енді қазақстан экономикасы жыл басында енді жоспарлайды ғой, мұнайдың осы бағасы, осынша бағасы осындай болса, біз бюджетті осындай толықтыра аламыз деп. Ең қызығы міне осы эскалация, соғыс басталғаннан кейін ғана Қазақстан үкіметі жоспарлаған деңгейге, шекке мұнай бағасы жетіп, енді сол арқылы бюджетті толтырғалы отыр екен. Енді бұл бір не жағдай негізі, бірақ соғыс болды деп ешкім қуана да алмайды ғой. Бірақ жалпы орталық Азия мемлекетіне, жалпы Қазақстанға осы соғыстың, осы эскалациясының ықпалы туралы не айтуға болады бұл жерде? Енді Қалай ойлайсыз? Өйткені бізде де мысалы елімізде де діни, былайша айтқанда пікірталас көп қой негізі. Қазір біздің еліміздің өзі, Қазақстанның өзі Хамас пен Израиль деп екіге бөлініп алып, Фейсбукте мысалы бір-бірімен айтысып отыр. Қалай ойлайсыз, Қазақстанға, орталық Азияға ықпалы қандай болады? орталық Азияға тікелей ықпалы болады деп ойламаймын. Жаңағы мұнай бағасының $4 өскені ол үлкен бір өзгеріс деп ойламаймын. Және де экономистердің айтуы бойынша бұл соғыс әлемдегі жағдайға, экономикаға қатты әсер болмайды. Қаржыгерлердің, эксперттердің айтып отырған сол. Бірақ қандай жағдайда болуы мүмкін? Ол Израиль мен Иран тікелей қақтасқа барған жағдайда. Ондай ықтималдық бар ма? Бар, бірақ жоғары емес. Өйткені екі жақта бір-бірімен соғысуға дәл қазір құлықты емес. Ол тұрмақ Ливандағы Хизболла мен Израильдің арасындағы соғыс болу ықтималдығы да қатты жоғары деп айта алмаймын. Өйткені екі жақ дәл қазір бір-біріне қорқады. Өйткені Израильда, білесіз, ядролық қару бар. Иә. Ресми түрде. Ал енді Хезболланың артында Иран тұр. Иранда сол ядролық қаруға ұмтылыс жасап жатқан мемлекеттердің бірі. Және де Сауд Арабияда қазір Мұхаммед бен Салман кеше интервью берді, Fox News'қа, сол кезде айтты, егер Иран сондай қаруға ие болатын болса, онда мен де неге ие болмаймын деген сияқты өзінің претензияларында айтып жатыр. Енді экономикалық жағдайға келсек, Иранмен соғыс болған жағдайда 10%-ке дейін, 20%-ке дейін мұнайдың бағасы тағы өсуі мүмкін. Бірақ ол сценарий алыс сценарий, шындықтан алыстау. Сондықтан негізгі ең реалист сценарий ол осы екі Хамас пен Израильдің арасындағы осы өзара қақтығыстың бірнеше айға созылуы жағдайы бар. Бұл енді біраз уақытқа Украина соғысын ұмыттырады. Және де жаңа айтып өткендей, басқа да аймақтарда осындай конфликт бұрқ ете қалу ықтималдығы бар. Ал енді жаңа діни дискуссия мәселелеріне келетін болсақ, біздің Қазақстандағы жалпы діни дискуссияның мен қазір ақпараттық алаңда болып жатқан оқиғалардың біраз мағынада жасанды асын сызып айту мүмкін. Өйткені мен де бақылап отырмын дискуссиялардың, тектердің, риторикалардың қай жақтан шығып отыр, кім қозғап отыр. Прос дейді ғой. Сондай ма? Мен жасанды деп ойлаймын. Иә. Өйткені бұл жерде де солай. Халықтың назарын басқа нәрсеге аудару бар. Яғни кішілер
дінсіздер ұлтшылдар деген бір полюс жаратады. Қолдан оған қарсы арабқұл, жаңағы сәләфи немесе жаңағы діншілдер деген нәрсені жаратады. Екеуі бір бірімен қырылыстырады. Бұл жасанды технологиялар, политтехнология және ақпараттық технология деп ойлаймын мен. Өзімнің көзқарасым. Ол көзқарасымды кез келген жерде айтуға дайынмын. Мгм. Бірақ осы тақырыпты бір тақырып ішіндегі тақырыпшаны мына сұрақпен аяқтайыншы. Бірақ кейінгі уақытта мына депутаттардың жалпы бірінен кейін бірі сауал жолдай кетуі, президенттің мектептегі хиджаб мәселесіне байланысты пікір білдіруі, бұның бәрі біздің биліктің жалпы сол діни мәселені, діни дискуссия мәселесін, зайырлы мемлекет болу мәселесін шешуге деген бейілі, соған бет бұруы бағыты деп ойламайсыз ба? Иә, бұл зайырлықты күшейту бағыты деп ескеру. Мгм. Бірақ байқаған да жөн. Өйткені біздің азаматтар әртүрлі болуы мүмкін. Біреуі діндар, біреуі діншіл, біреуі әртүрлі ағымда, біреуі дінсіз, атеист, агностик, дәстүршіл, мейлі тәңіршіл болсын, әртүрлі болуы мүмкін. Сондықтан да олардың барлығын осындай болу керек деп айту менің ойымша кішкене байқаған жөн деп ойлаймын. Дін мәселесі өте нәзік мәселе. Мысалы, жаңағы таяу шығыстағы ұлтшыл, әсіре ұлтшыл еврей мен әсіре діншіл Хамастың арасындағы оқиға қалай болды? Сол сияқты бізде де жағдай ушығып кетуі мүмкін. Жақсы. Мынау жаңа сіз тағы халықаралық саясатқа оралсақ, сіз айттыңыз ғой, мынау таяу шығыстағы соғыс Ресей мен Украинаның соғысын уақытша ұмыттырады деп. Мен кеше бүгін тағы бір ақпаратты оқып қалдым. Сіз жаңа айттыңыз ғой, Хамас Путиннің туған күні 7 қазан күні шабуыл жасады деп. Келесі күні ақпараттарға қарағанда, Украина тарапының ақпаратына қарағанда, Ресейдің әскері Украинаның аумағында 5 бағытта алға қозғалысты күшейтіпті, бірақ оның бәріне қайтадан тойтарыс берілген деген ақпарат бар. Яғни енді қазір ақпаратпен майдан соғыста жүріп жатыр ғой. Мұның артында Ресей тұр деп те Украина бақтарды жазып жатыр, бірақ енді қаншалықты рас өтірігін кім біледі, өйткені соғыс жерде де жүріп жатыр, ақпараттық соғыста жүріп жатыр. Жалпы осы таяу шығыстағы жағдай мына Ресей мен Украинаның соғысына қалай әсер етеді деп ойлайсыз? Енді Позициясын күшейтуі мүмкін, кімдікін әлсіретуі мүмкін? Енді қазір әртүрлі ақпараттар шығып жатыр. Біраз сарапшылардың басым бөлігі айтады, қазір бұл Ресейдің оң жамбасына келіп тұр, Ресейге тиімді дейді. Бір жағы Украинадан назарды аудартады басқа жаққа, екінші жағынан Ресейдің дипломатиялық халықаралық аренадағы көздірлерін қолдануын алып келеді. Ол қандай көздірлер? Ол Ресейдің сыртқы істер министрлігі, яғни Азиядағы, Африкадағы басқа да мемлекеттердегі өзінің бұрынғы дәстүрлі рычагтарын іске қосуы мүмкін. Жаңа әртүрлі альянстар құру, жаңа Ауғанстан бар, Талибанмен, немесе жаңа Хамаспен, Иракпен, мысалы Ирактың премьер-министрі қазір Москваға барды, Махмуд Аббас, Палестинаның басшысы, ертең Москваға келеді. Яғни қарап тұрсаңыз, Мәскеуде бұл жерде ойнайтын ойындар бар. Ұтыс ойын, яғни бір нәрсені алып қалғысы келеді да, жұлып алғысы келеді осы кезде. Ұпай жинау және де өзінің позицияларын күшейту. Яғни Ресейдің өз мүддесі мен позициясын күшейтіп жатыр. Және де егер Хамас мына Газада от лаулап жанатын болса, Американың, НАТОның күші, назары барлығы сол жаққа кетеді, біразы. Және Ресейге қараймай қалады, Украинаға. Ол өте тиімді оған. Қазақстанда қазір көбінесе әр мемлекет, үлкен мемлекеттер ықпал еткісі келеді ғой. Батыс елдері, Америка мысалы демократиялық институттарды күшейтіңдер дейді, бірақ мысалы оған Қазақстан нақты қадам жасауға да батылы бармайтын сыңайлы. Өйткені мына жақта Ресей тұр, мына жақта Қытай тұр деген секілді. Жан жақтың бәрі мысалы мемлекеттердің бәрі мысалы демократиясы гүлденіп тұрған мемлекеттер емес қой. Сіз өзіңіз қалай ойлайсыз, Қазақстанның болашағында жаңа соғысып жатқан екі құндылықтардың қайсысы басым болуы мүмкін, әлде оны қазір болжап білу мүмкін емес пе? Өйткені халықаралық геосаяси шиеленіс ситуация қандай болатынын да белгісіз болғаннан кейін ол сұраққа жауап жоқ деп айта аламыз ба? Қалай ойлайсыз?
Қазақстан келешекте қай құндылыққа бет бұруы мүмкін, және дәл қазір қандай бейіл танып отыр, қай құндылықтарды таңдаймын деп. Қазақстан енді қазір көп векторлы саясат деп жатыр, тепе теңдік деп жатырмыз. Кешегі орталық Азия, ақш, орталық Азия, Германия, одан кейін бүгін ертең болатын тмд, ресеймен қарым қатынастар, қытаймен болған байланыстар, бұлардың барлығының мақсаты сол екі ортада орталық Азия ретінде сақталып қалу. Яғни бұны біз мұсылман аймағымен, Үндістанмен де күшейте аламыз, бұл өзіміздің позициямызды. Әрине қиын, мына шығыс жақтан авторитарлы жел есіп тұр, және де батыс жақтан да әртүрлі саяси көзқарастар, жүйелер жел есіп тұр. Әрине демократия жақсы, бірақ біз реалист болуымыз керек. Екі ортада біз өзіміздің ұлтымыздың, халқымыздың құндылығына қарай жүруіміз керек деп ойлаймын. Бірақ өте сақ болатын нәрсе авторитарлық қанатқа кетіп қалмау керек, және де сонымен қатар қатты батыстық позицияны ұстанып кетпеу керек. Яғни айтарым мынау, жаңағы өркениетті мемлекеттерде қабылданған адам құқығы, демократия, заң үстемдігі, осыны өзіміздің дәстүрмен байланыстыру мәселесі тұр қазір. Яғни біз қазақтар ретінде біз Қытайдың саяси басқару моделін қабылдай алмаймыз. Сол сияқты Американың либералды жүйесін тура сол күйінде қабылдай алмаймыз. Демек, бізге не қалып тұр? Бізге Ресейден алшақ, Ресейге ұқсамайтын өзіміздің саяси жүйеміз құру керек болып тұр. Оны Өзбекстан құрмайды, оны Қырғызстан құрмауы да мүмкін, оны Қазақстан құрады. Оны құру үшін өте ақылды концепциялармен жұмыс жасау керек, және де бұл жөнінен үлкен бір дискуссия қоғамда болу керек деп ойлаймын. Яғни қоғамда ақпараттық ойындарды азайту керек. Ол қандай ойындар? Бірін-біріне айдап салу. Діншілдерді ұлтшылдарға, немесе өтірік ойлап, тәңшілер ойлап табу, немесе хиджаб мәселесін тым айналдырып эфирден күшейту жіберу. Бұл ақпараттық ойындар. Менің ойымша бұл әлеуметтік инжиниринг, қоғамды бет әлпетін, жалпы құрылымымен ойнау, ол жақсылыққа алып келеді деп ойламаймын. Бірақ біздің қазіргі ұстанып отырған, дәл қазіргі Украина соғыс жағдайындағы жалпы біздің саясатымыз дұрыс деп ойлаймын. Бірақ әсіресе қаңтардан кейін біздегі кейбір солшыл немесе оңшыл әрекеттерді көп байқаймын. Сондықтан да бұлардан да абай болған жөн деп ойлаймын мен. Өйткені халықтың құндылығы не? Халықтың, біздің ұлтымыздың құндылығы мұсылманшылық әу бастан өзімізде бар нәрсе. Бірақ оны халықтың бәріне тануға әрине болмайды. Демократия, адамгершілік құндылықтар оның бар нәрсе, қоғамдық құндылықтар бізде бар нәрсе. Сондықтан да әлемдік тәжірибені ескеріп, бұның бәрін ескерген жөн деп ойлаймын мен, өзім жеке пікірім. Бірақ өркениетті мемлекеттердің заң үстемдігі, адам құқығы, осылардың барлығын біз негізге алғанымыз жөн. Біз одан алшақтамауымыз керек. Одан алшақтап біз бұл кезде біздің Ресейден не айырмашылығымыз болады? Ол біздің ұлттық табиғатымызға қарама-қайшы. Және ұлттық табиғатымыз біздің не? Қазақтардың ерекшелігі не деген кезде біз авторитар бола алмаймыз, біз хандық құра алмаймыз. Біз бір лидерге табына алмаймыз. Табынып келдік осы 30 жылда. Енді бізге жолымыз қандай деген кезде тек қана заң жолы. Заң, парламенттік жүйе, заң орындалу керек. Міне осындай жүйені құра алмай жатқан сияқтымыз біз. Егер осының бәрін реттей алмасақ, бізде мысалы Құдай сақтасын, Қазақстанда, орталық Азия аймағы да үлкен державалардың бір-бірімен текетіресін күш сынасатын алаңына айналып кету қаупі бар дейсіз ғой, иә? Дәл қазіргі таяу шығыс секілді. Әрине. Бар. Жақсы, жаңа қаңтардың өзі кешегі қаңтардың бір мысал болған жоқ па? Тыныш жатқан ел қалай бүлінді? Иә.
жақсы, түсінікті. Әрине алдағы уақытта да оның бәрін талқылауға тырысайық. Тақырып көп. Жанат мырза, бізге осы уақыт бөліп, қоғамның қазіргі біздің қоғамда қызу талқыланып жатқан тақырыпқа байланысты өз пікіріңізді білдіргеніңізге көптен көп рахмет. Алдағы уақытта да осындай эфирлерді жүргізіп, оқырман мен көрермен рахмет сізге. сұрауын қанағаттандырып, жауабын беріп отырамыз деген үміттеміз. Жанат мырза, көп көп рахмет сізге. Сау болыңыздар, рахмет, сізге де рахмет. Аха, жақсы.